Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университеті. Қазақ тілі және мәдениеті кафедрасы. Кәсіби бағытталған қазақ тілі, пайдалы қазбаларды байыту, білім беру бағдарламасына арналған практикалық сабақ. Тақырып: кен орындарын жер асты әдістері арқылы қазудың болашағы. Етіс, оның түрлері. Сабақтың тақырыбы: кәсіби мәтін. Кен орындарын жер асты әдістері арқылы қазудың болашағы. Грамматика. Етіс, оның түрлері. Сабақтың мақсаты: жаңа тақырыпты түсіндіре отырып, студенттердің сөздік қорын молайту және білімдерін жетілдіру. Студенттердің оқылым, тыңдалым, айтылым, жазылым әрекеттерін іске асырып қолдану. Мамандыққа қатысты білімдерін одан әрі дамыту, кәсіби тілде ойлау, коммуникациялық қабілеттерін арттыру. Отанына деген сүйіспеншілігін, елін, жерін қорғауға және табиғатты аялауға тәрбиелей отырып, адамгершілік қасиетін арттыру. Келесі сұрақтарға жауап беріңіз. Тау-кен жұмыстарының технологиясы пәні нені үйретеді? Екінші сұрақ: оны үйрену үшін басқа да қандай пәндерді оқу керек? Үшінші сұрақ: еліміздің жер қойнауынан Менделеев кестесіндегі қанша элемент табылған? Төртінші сұрақ: біздің еліміз қандай металдардың қорына бай? Бесінші сұрақ: түсті металл туралы не білесіздер? Алтыншы сұрақ: елімізде қанша пайдалы қазбалар кен орындары ашылған? Пайдалы қазбалар өндіретін кен орындары көрсетілген Қазақстан картасына назар аударыңыздар. 9-шы мәтіннің тақырыбы: кен орындарын жер асты әдістері арқылы қазудың болашағы. Тау-кен жұмыстарының технологиясы дегеніміз кен инженерін қалыптастыратын арнайы пән. Оны үйренуге геологиялық цикл, сызба геометрлік, инженерлік графика, сондай-ақ экономика ғылымдары сияқты жалпы теориялық және жалпы техникалық пәндерді білумен негізделген. Тау-кен өндірісінің технологиясын білу мамандық бойынша негізгі пәндерді оқығанда бастапқы ақпарат болып табылады. Қатты пайдалы қазындыларды өндіретін кәсіпорындарын жобалағанда, салғанда және жаңғыртқанда технологиялық процестерді білуді, кен геологиялық жағдайларды түсінуді, қажет жұмыстарының ерекшеліктерін ескеруді, қауіпсіздік техникасының және еңбек қорғау талаптарын сақтауды қажет етеді. Пәнді оқығаннан кейін студент барлық кен қазбаларының кеңістікте өзара орналасуын білуі керек. Өйткені ол кенді ашу және шахта алаңын дайындау, көмір және руда кен орындарында әртүрлі кен геологиялық жағдайларда қолданылатын қазу жүйелерін таңдау кездерінде керекті жағдайда осыларды ескере отырып, қатты пайдалы кен орындарын ғылыми әдістері арқылы қазуды студенттерге үйрету мақсаты қарастырылады. Яғни еңбек шығыны аз
және кен жұмыстары қауіпсіздігін экономикалық дәлелді өндіру. Осыған байланысты пәнді оқу барысында студенттерге мынандай талаптар қойылады. Кен өнеркәсібінің қазіргі кездегі жағдайын және оның болашақтағы дамуын білу, пәннің барлық бөлімдеріндегі кен терминологияларын толық меңгеру, шахта алаңдарын ашу және дайындау технологиялық үлгілерінің әртүрлі тәсілдерінің қажет жүйелерінің түрлерін, олардың артықшылықтары мен кемшіліктерін және тиімді пайдалану аймақтарын зерттеу, кен қазбалардың тау жыныстарының қыртысында орналасуын көз алдына елестету, кен жұмыстарында осы кезде қолданатын құрал жабдықтарын және өндірістік процестер технологияларын, еңбекті қорғау және қауіпсіздік техника жөніндегі ережелерді білу, кен жұмыстарын жүргізу технологиясын шиеленістіретін арнайы кен геологиялық жағдайларды ескеру, қабылдаған техникалық шешімдерді дәлелдеу үшін керекті инженерлік есептерді шығара білу. Біздің ел көптеген көмір, қара және түсті металл қорының иесі. Сирек кездесетін және асыл металдар, калий тұздары, асбест, графит, күкірт және басқа да пайдалы қазындылар кен орындары бар. Кен қазу орындарының суреттеріне назар аударыңыз. Келесі мәтін бойынша берілген тапсырмаларға назар аударыңыз. Бірінші тапсырма. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Бірінші сұрақ. Тау-кен жұмыстарының технологиясы деген қандай пән? Екінші сұрақ. Оны үйрену үшін басқа да қандай пәндерді оқу керек? Үшінші сұрақ. Қатты пайдалы қазындыларды өндіретін кәсіпорындарын жобалағанда, салғанда нені қорғау талаптарын сақтау керек? Төртінші сұрақ. Пәнді оқығаннан кейін студент кен қазбаларының қандай жағдайын білуге тиіс? Бесінші сұрақ. Пәнді оқу барысында студенттерге қандай талаптар қойылады? Алтыншы сұрақ. Біздің еліміз қандай металдардың қорына бай? Екінші тапсырма. Мәтін бойынша сөздерді теріп жазып, сөздік құрастырыңыз. Сызба, кеңістік, шығын, талап, артықшылық, дәлелдеу, жаңғырту, алаң, қауіпсіздік, тәсілдер, кемшілік, шешім. Үшінші тапсырма. Мәтінді оқып аударып, түсінгендеріңіз туралы әңгімелеңіз.